Қарағанды қаласы Қазыбек би аудандық әкімдігі мен Технодом компаниясы бірлесіп таза қала акциясын өткізуде. Республикалық Экодом бағдарламасы шеңберінде ұйымдастырылған шара барысында Федоровка су қоймасының аумағы қоқыстан тазартылып, жағажай маңы қалыпқа келтірілді. Тазалық жұмыстарына жалпы саны 120 адам жұмылдырылды. Жаз шығып суға шомылу маусымы басталысымен халықтың бәрі су қоймаларының маңына ағылып жатады. Жеке меншіктегі ақылы жағажайлардан гөрі тегін су айдындарына баратын қала тұрғындары көбіне тазалық ережелерін ұмытып жатады. Соның кесірінен су қоймаларының айналасы түгелдей қоқыс қалдығына толып қалған. Жаз шыға жағажайларға халық келіп шомылады, бірақ өздеріңіз көргенде қоқыс қалдықтарын сол күйі қалдырып кетеді. Бұл өз кезегінде қаланың экологиясына едәуір әсерін тигізеді. Ауаның ластануы бәрі осы тазалық шарттарының сақталмауынан болады. Халық үшін қоқыс тастайтын орын салсақ та бәрібір тыңдап жатқан ешкім жоқ. Арнайы қорғалмаған аймақтар болған соң бұл жерлерге тазарту жұмыстары мүлдем жүргізілмейді десе де болады. Осы бір олқылықтың орнын толтыру мақсатында таза қала акциясын бастаған Қазыбек би аудандық әкімдігі жеке компания өкілдерімен Федоровка су қоймасының айналасын тазарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бүгін Технодом компаниясымен Қазыбек би аудандық әкімшілігі Федоровка су қоймасы маңын тазалаймыз деп шештік. Бұл су қоймасына тоқталған себебіміз алдын ала жүргізілген тексеріс қорытындылары көрсеткенде, бұл аумақта қараусыз қалған жерлер көп. Сондықтан шашылған қоқыстың да көлемі өте көп. Екі күн бойы 120-дан астам адам су қоймасының айналасын түгелдей тазалап шығуды жоспарлап отырмыз. Тарихи 2-ші дүниежүзілік соғыс кезеңінен басталған Федоровка су қоймасы әу баста майдан даласына арнайы көмір өндіретін карьер болған. Кейіннен жасанды су қоймасына айналған бұл аумақты қазір төтенше жағдай кезеңінде су алатын қор десейді болады. Бір жағы демалыс айдыны болып отырған жағажайдың бүгінгі тазалық жағдайы көңіл көншітпейді. Тазалық жұмыстары жүргізген 2-3 сағаттың ішінде 100-ге жуық қап қоқыс қалдықтары жиналып алынды. Екодом бағдарламасы аясында біздің компанияда қоршаған ортаның тазалығына өз үлесімізді қосамыз. Қазақстан әлемдегі табиғат ресурстарын қорғаушы елдердің қатарында болғандықтан халық болып экологиялық мәселелерді шешуге атсалысуымыз қажет. Біз үшін бұл соңғы акция емес. Алдағы уақытта да тұрақты түрде қаламыз тазарту жұмыстарына белсене қатысамыз. Айта кетейік, жақында ғана мәресіне жеткен көктемгі тазалық сенбіліктерінде Қазыбек би ауданы бойынша 15 мың гектар жер тазартылып, 100 мыңға жуық адам сенбіліктерге қатысқан. Жалпы шығарылған қоқыс көлемі 4500 метр кубты құрайды. Жанайдар Мәкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.